Армысыздар, құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен Жансая. Біз бүгін жаңа туған нәрестеге жасалынатын ырымдардың бірі баланы қырқынан шығару жайында әңгіме қозғамақпыз. Баланы неге қырқынан шығарады? Бұл қайдан шыққан дәстүр? Жаңа туған сәбиді 40 күн толғанда ауыл аналары жиналып, бір ақ сарбас еркек тоқтыны тойға арнап шалып, мол дастархан жаяды. Баланы қырқынан шығаруға тек қана ауыл аналары қатысатын болған. Жалпы алғанда баланы қырқынан шығарудың керемет ғылымдық, философиялық танымы бар. Жаңа туғаның баланың мойны 40 күнде бекиді, еңбегі 40 күнде қатаяды. 40 күнде бала толық қара құлақтанады. Бала туған үйге түнде таң атқанша 40 күн шырақ жағып қойған. Ол бір жағы қауіп қатерден сақтаса, енді бір жағы өмір бойы жарығы сөнбесін деген ырым. Оттай маздап өссін дегенді білдіреді. Босанған ананың да белі 40 күнде қалпына келіп, қол аяғын осы 40 күнде бауырына алады екен. Қалжа жеп, жаңа босанған ананың қалжырағаны басылады екен. Қазір сондай ерекшеліктерді ескере отырып, баланы қырқынан шығару деген өте тамаша, керемет, маңызды салт-дәстүрді ойлап тапқан. Баланы қырқынан шығаруға көбінде қыз-келіншектер, әйел адамдар қатысқан. Алдымен кез келген тегешті дайындап, күміс ағаш болмаса сырлы, сол ыдысқа білезік, күміс, сырға, алқа сияқты зергерлік бұйымдарын салып, оның үстіне 40 қасық тілек айтылған су құйған. Оны 40 адам болмаса 20 адам екі ауыз тілектен айтып, қасықтап су құйған. Мысалы, өнерлі бол, өмірлі бол, өркенді бол деген сияқты. Сөйтіп, дайын болған суға, барлық бата тілек айтылған суға баланың кіндік анасы толығымен барлық жеріне су тиетіндей етіп баланы шомылдырады екен. Сөйтіп, баланың шешкен ит көйлегін алып, ішіне тәттілермен буып-түйіп, бала көтере алмай жүрген анаға береді. Ол ана 40 күн бойы басына жастанып жатса, бала көтереді деген ырым бар. Менімен бірге болып, видеоны соңына дейін көріп тыңдағандарыңызға рахмет. Лайк басып, пікір